Сәлем достар, сіздер менен Наргиз. Бүгін мен сіздерге американдық таңғы астың рецептісін ұсынамын. Осы жерде 2 адамға арналған таңғы ас. Қажетті құрамдар: 5-6 дана сосиска, 6 дана копченая индейка, 1 банка саңырау құлақ консервированы, 1 дана қияр, 1 дана қызанақ, 3 дана жұмыртқа, 3 тілім нан. Ең алдыменен қызып тұрған табамызға майымызды құямыз. Содан кейін сосискаларымызды салып аламыз. 5-6 минуттай қуырып аламыз да аударамыз. Енді түсіріп аламыз. Содан кейін индейкамызды саламыз. Оларды да 5-6 минуттай қуырып аламыз. Бірақ та аударғаннан кейін 1 минутте жеткілікті. Енді саңырау құлағымызды саламыз. Жақсылап араластырып қуырып аламыз. Оларға да 5-6 минут жеткілікті болады. Енді нанымызды саламыз. Қызарғанша қуырып аламыз. Енді аударамыз. Енді түсіреміз 2-3 минуттан кейін. Енді жұмыртқамызды қуырып аламыз. Кішкене тұз саламыз. Енді оттың астын өшіріп, бетін жауып қоямыз. Енді таңғы асымызды жинаймыз. Ең алдыменен қиярымызды саламыз. Қызанақ саламыз. Содан кейін жанына саңырау құлағымызды саламыз. Содан кейін сосискаларымызды саламыз. Содан кейін индейкамызды саламыз. Жұмыртқаны саламыз. Және де жанына нанымызды саламыз. Астарыңыз дәмді болсын. Менің YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.